13-ші қараша халықаралық зағиптер күні. Осыған орай Кентау қаласы мәдениет сарайында зағиптарға арналған мерекелік іс-шара ұйымдастырылды. Жиында еңбегімен ерекшеленген маңдайлы мамандар мүмкіндігі шектеулі жандарды құттықтап, жылы лебіздерін білдірді. Әрбір адам табиғаттың таусылмас байлығын ұғынуға, өз болмысымен және сезіммен ұғынуға талпынады. Көру қабілетінің жойылуы бұл әлемді ұғыну мүмкіндігін шектейді. Бірақ адамның сұлулықты сезінуін жоя алмайды. Өйткені, біріншіден көзбен көрмеу сұлулықты жоққа шығармайды. Екіншіден, көптеген қосымша жолдармен оған қол жеткізуге болады. Қазіргі таңда республика бойынша қоғамдық қарым-қатынастарда мүгедек жандарға үлкен көңіл бөліну керектігі өзекті мәселе болып отырғаны белгілі. Мүгедектер өздерінің әлеуметтік толыққанды азамат екендіктерін дәлелдеу үшін көп жұмыстар атқарылуда. Соларға арнайы кітапхана мен зағиптар қоғамы өз үлесін қосуда. Қамкөңіл жандардың жүректеріне шырақ, көңілдеріне шуақ сыйлау, қоғам ортасында тең екендіктерін сезініп жүрулеріне қамқорлық жасап, қолдау көрсету біздің азаматтық борышымыз. Мерекелік құттықтау сөз кезегін Кентау қалалық мәдениет, тілдерді дамыту, дене шынықтыру және спорт бөлімінің басшысы Мұсабай Қанат Талғатұлына береміз. 13-ші қараша зағиптар күнінде белгіленген болатын, сондықтан сіздерді осы мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Осындай өмірде белсенді қатысып, жаңағы қоғамның іс-шарасына осындай іс-шараларды ұйымдастырып, өткізіп, іс-шараларға қатысып, өздеріңіздің белсенділіктеріңізді танытып жүргендеріңізге көптен көп рахмет, бәрілеріңізге. Отбасыларыңызға амандық, денсаулықтарыңыз осындай ортамызда қоғамның іс-шарасына белсенді қатысып, үлкен биікшілігінен көріне беріңіздер. Осы Оразия апай бастаған кеше Арыс қаласына барып келіп, тоғызқұмалақтың орнын алып келіп отыр. Бұл да үлкен жетістік. Осындай іс-шараларыңыз көп болсын, деніңіз сау болсын, амандықта осындай іс-шараның басында жолығып тұрайық. Ендігі сөз кезегін Қазақ соқырлары қоғамы қоғамдық бірлестігінің Кентау қалалық бастауыш ұйымының төрайымы Байымбетова Оразия Қойшыбайқызына береміз. Құрметті Кентау қаласының, құрметті Қазақ соқырлары қоғамы қоғамдық бірлестігінің Кентау қалалық бастауыш ұйымының өкілдері, тағдырластар, баршаңызды 15-ші қараша зағиптар күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Еш уақытта ауырмаңыздар, бай қуатты болыңыздар. Сіздерге осы мүмкіндікті пайдаланып отырып және айтқым келіп отқаны, бізде көптеген мынау еліміздің елбасшымыз көптеген қолдаулар танытып жатыр. Соны пайдалана білейік, белсенді болайық қоғамда. Қазір мынау биылдыққа мысалыға бізде осы Түркістан облысында 17-16 аудан бар. Сол аудан аралығында үлкен мынау сауран клубы ашылып жатыр. Соған белсенділік танытып, соған құдай қаласа атсалысыңыздар, қатысыңыздар, өздеріңіздің өнерлеріңізді паш етіңіздер дегім келеді. Биылдыққа осы 16 ауданның аралығынан 10 спортшымыз, тағдырластарымыз өзіміздің 10 спортшы барып, 7 алтын медаль, 2 күміс медаль, 1 қола медаль алып келді. Ақтау қаласына барып, ауыр зілтемір көтеру спортынан, олар кісілерге енді бір жылға дейін ай сайын 100 мыңнан стипендия бөлініп тұрады. Сондай жетістіктер болып жатыр. Және күні кеше бізде мынау Қазығұрт ауданында үлкен биыл 85 жыл толып жатыр, құдай қаласа Қазақ соқырлар қоғамының құрылғанына. Соған арнайы Қазығұрт ауданында үлкен спорттық іс-шара өтті күні кеше. Соған барып 4-5 өзіміздің Кентау қаласының қоғамдағы мүшелері барып, шахматтан бірінші орынды ұтып алып келдік. Алтын медаль, үлкен кубок және құнды сыйлық ұтып алды. Ол біздің Дамбулов Нұрғали деген ағамыз ұтып алды. Құтты болсын деп мақтан етем осыны. Және де басқа қоғам мүшелері де осыған талпынса екен деймін. Белсенді болыңыздар, осы мүмкіндікті пайдаланыңыздар, құдай қаласа. Осындай жарыстар алда әлі көп болады. Қазір біздің
Қазақ соқырлар қоғамында 28 производство жұмыс 28 производство бар. Соның 15-і қазіргі таңда жұмыс жасап жатыр, өте қарқынды. Соған және осы жұмыс істейін деген осы қоғам мүшелері болса, барып жазылып оқуға оқып алдай оқытады. Тегін 200 мың стипендия беріп, жатақтарын қамтамасыз етеді. Және сол алты айды оқып бітіргеннен кейін, егер сіздердің қалап тұрсаңыздар, сол жерге жұмыс қалады. Сондай мүмкіндіктер болып жатыр. Сол мүмкіндіктерді пайдаланыңыздар дегім келеді. Белсенді болыңыздар дегім келеді. Береке құтты болсын тағы да. Осылай белсенді болып әрқашан күліп ойнап жүре беріңіздер. Мынау спорттық шаралардан, мәдени шаралардан қалмаңыздар еш уақытта. Дендері сау болып, аман-есен күліп ойнап жүре беріңіздер. Сіздерді мақтан етемін мен. Осы біздің жетістіктеріміз, осы деп білемін. Енді басталып жатса да, Құдай қаласа, жайлап біздің жемісіміз, біздің жетістігіміз деп мақтан тұтамын. Орын алып жатқан кісілерге құтты болсын баршаңызға. Зағиптардың халықаралық күнінде көптеген елде көру қабілетінен айырылған адамдарға назар аударылып, қамқорлық жасалуда. Бүгінгі іс-шараның соңы мерекелік концертпен аяқталды. Тәубеге келу күні. Арайлап атқан, қызарып батқан күнді көре алатыныңыз үшін бақыттысыз. Бақытыңыздың қадірін біліңіз. Саят Нұрышев, Тұран Түркістан.